Семейде 10 күннің іш соңғы 3 күннің ішінде 40 адам астан уланып инфекциялық ауруханаға түскен. Олардың барлығы шаһардағы мейрамханалардың бірінде өткен үйлену тойында қонақ болғандар. Күні өткен сапасыз тағам жеп уланғандардың ішінде 6 бірдей жас бала бар. Қазір науқастардан алынған сараптамалардың барлығы жіті тексерілуде. Адамдардың нақты неден уланғандары алдағы уақытта белгілі болмақ. Қазірше бұл сальмонеллездік инфекция болуы мүмкін деген болжам бар. Ал ішкі істер басқармасы осы оқиғаға байланысты санитарлық эпидемиологиялық ахуалды бұзғаны үшін қылмыстық іс қозғап отыр. Барлық науқастарға білікті медициналық көмек көрсетілді. Қазір барлығының денсаулығы жақсарды. Ертеңнен бастап диареяға, безгекке шалдықпағандарды үйлеріне қайтарамыз деп ойлаймын. Бүгіннен бастап аталған оқиғаға байланысты науқастардың келіп түсуі тоқтады.